Иықтан шашың төгіліп жерге, күмістен шашпау жарасып белге. Осы өлең жолдарын оқығанда көзіңе бұрымы тірсегінен соққан сұлу қыз елестейді. Жалпы нәзік жандарға қолаң шаштың жарасатын ешкім жоққа шығара қоймас. Дегенмен, сән қуамын деп қыз келіншектердің бұрымдарын шорт кесіп тастайтын да рас. Ендеше бүгінгі сұрағымызды бөріктілерге арнап көрейік. Келіншегің сізге айтпастан шашын қиғызып тастаса, не істер едіңіз? Не істегенде іштен кестемеймін мен, не істейді, өседі ғой қайтып. Шашын қидырсып деп ол ажырас кетпесің ба? Не істеуші еді, енді айға шу шығады ғой. Пари болып. Не істейсің? Ештен кестемеймін? Өзі біледі ғой, өзі шашы ғой. Былай, бірақ әрине айтамын ғой, шашым мынау не деп ұрыс басталады арасында. Сол, басқа не емес. Өзтүртемін ғой қайтадан, не істейміз тағы. Вообще не істемейміз ғой, өзім выбирать деді оны, шашын аламын ба алмаймын деп. Түсіндіресің, не алып кетесің деп. Мұз алып тастайсың деген ба? Сол бірінші жағдайын сұрайсың ғой, неліктен олай алдың, бір мотив болған шығар ғой. Неліктен алдың деген сияқты. Мүмкін ауырып жүрген шығар, шашын өсіруге болмайтын шығар.